Оқырман Дидар Қайратұлы, филология және әлем тілдері факультеті, Сұңқар студенттер мен магистранттар кәсіптік бюро төрағасы. Мамандығы қазақ филологиясы. Өмірлік мақсаты: алғашқы мақсат, әрине, ата-анасының мақтанышы болу, өз мамандығының жоғарғы дәрежелі қызметкері атану. Ұстанымы: өмірлік жолым келер ұрпаққа адастырмас із салса. Хоббиі: таулы, табиғаты тамаша жерлерді аралау, атқа мініп шабу, ілімі жоғары видеолар қарау. Кумирі: Лионель Месси. Мақсатына жету үшін соңына дейін күресуі, көшбасшылық қасиеттері жоғары. Футболда ғана емес, өмірде де көргендері өте көп. Дидар Қайратұлы жайлы үш факт: ақ көңіл, қарапайым, мақсатына жетпей көңілі жай таппайды. Жас сұңқарлықтарға қандай кеңес берер едіңіз? Ізденімпаз болыңыз, ешқашан алған беттеріңізден қайтпаңыздар, тек өзіңізге сеніңіз. Еңбек пен ақылдың арасында өмір шыңына жетесіз.